Әзірбайжан мен арадағы алыс беріс артып сауда экономикалық ынтымақтастық күшейеді өндіріс текстиль ауыл шаруашылығы құрылыс қысқасы маңызды салалардың бәрінде уағдаластық бойынша байланыс артпақ бұны екі елдің басқа емес президенттері қол алысып келісті ақордадағы ғалқал да жиынға барып келген әрптесім жалғастырады каспий жағасындағы бакуден ұшқан ұшақ астанаға белгіленген уақыттан кеш қонда. мәртебелі мейманды әуежайдан үкімет басшысы Алихан смаилов күтіп алды ал Азербайжан басшысы мінген кортеж тіке ақордаға қарай бағыт алды ақорданың өзінде екі елдің министрлері қаз қатар тізіліп ильхам алиевті күтті бірақ бүгінгі шарада нәзік жанды министрлердің бірі де төбе көрсетпеді ал күте күте аяқтары талған шенеуніктер уақытты құр өткізбей өзара шүйіркелесіп кабинеттегі қызу жұмысты бір сәтке ұмытқандай болды айта кету керек бұл жаңа үкіметтің тұсында елімізге мемлекеттік сапармен келген алғашқы президент қос тарап бірінші шағын құрамда жиын өткізді осыдан соң ресми шара басталды екі елдің президенттері алдағы жоспарлармен бөлісті айта кету керек әзірбайжан біздің ең маңызды серіктестеріміздің бірі мәселен өткен жылы бауырлас екі ел арасындағы тауар айналым төрт миллион долларды құраған ал республика аумағында тоғыз жүз әзірбайжандық компания табысты жұмыс істеп тұр екен азербайджан для казахстана является братским государством біз былтыр стратегиялық қатынастарды нығайту және одақтастық ынтымақтастықты тереңдету туралы декларацияға сондай ақ ынтымақтастықты дамытудың 2026 шылға жылға дейінгі кешенді бағдарламасына қол қойдық бүгін тағы бірқатар маңызды құжат қабылданады сонымен қатар сіздің бүгінгі сапарыңыз аясында ынтымақтастығымыздың саяси тұғырнамасына тың серпін беретін жоғары мемлекет аралық кеңес құрамыз сондай ақ бүгінгі жиында қазақ азербайжан қарым қатынасы жоғары дең шыққандығы сөз болды мәселен екі елдің достастығын нығайту мақсатында әзірбайжанның физули қаласында құрманғазы атындағы балалардың өнер орталығының құрылысы басталды ал былтыр қасым жомарт тоқаевтың ресми сапарынан кейін сумгаит қаласында ұлт ұстазы ахмет байтұрсынұлыға көшенің аты берілді сразу же ең алдымен қазақстанға ресми сапармен шақырғаныңыз үшін тағыда алғыс айтамын бауырлас қазақ жеріне келгеніме қуаныштымын біздің қарым қатынасымыз нығайып келеді бүгін осы берік іргетастың негізінде келешегімізді бірге құрып жатырмыз біз бұған дейін талқылаған ынтымақтастықтың барлық саласының әлеуеті мол мәртебелі мейман біздің елге осы мен бір жылдың ішінде екінші рет келіп отыр бұған дейін илхам алиев Астанадаға қазан айында өткен тәуелсіз мемлекеттер достастығының басшылары жиынында қатысқан еді енді міне қасым жомарт тоқаевтың шақыртуымен арнайы мемлекеттік сапармен келіп отыр бүгінгі жиында қос тарап, қарым қатынас тетіктерін одан әрі дамыту дамыту жолдарын қарастырмақшы сондай ақ екі елдің министрлері өзара маңызды меморандумдарға қол қойылады деп күтілуде ал қасым жомарт тоқаев бауырлас елдің достығын мәңгі ету үшін бұған дейін астанадағы оң жағалауда әзірбайжанның алғашқы президенті гейдар алиевке берген көшені көрнекті орындарға ауыстыруға уәде берді Қайыркен отыншы Айтшан отызбаев әли мұхтаров еуразия бірінші арнасы